Алматыда мәнерлеп сырғанаудан Қазақстан Республикасының кубогы сарапқа салынып жатыр. Биылғы бәсеке тәуелсіздіктің 30 жылдығын арналып отыр. Алматы аренадағы сайыс карантин жағдайына байланысты көрермендерсіз өтіп жатыр. Мәнерлеп сырғанаушылар қысқа және еркін бағдарлама бойынша өнер көрсетеді. Балалар, жасөспірімдер және ересектер болып, үш топқа бөлінген спортшылар командалық есеп бойынша үздіктерді анықтауда. Үш күндік жарысқа еліміздің 9 облысынан 76 спортшы қатысуда. Кубок иегерлері ертең белгілі болады. Определяется команда победительница. Мәнерлеп сырғанаушылар жекелей өнер көрсету арқылы командасына ұпай жинайды. Үш күндік жарыста үздік өнер көрсеткен үш команда арнайы кубокпен марапатталады. Мәнерлеп сырғанаушы балалар да өз бағын сынап жатыр.